Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 3-ші сынып математикасының 54-ші сабағы симметриялы және симметриялы емес жазық фигуралар. Бірінші есеп ежелден қазақ халқы өзінің үйі мен киімін әртүрлі ою-өрнектермен сәндеген. Суреттерді қарап шық, ою-өрнектерден қандай геометриялық пішіндерді көріп тұрсың. Егер әр суретті тең екіге бөлсек, онда әр бөлігі туралы не айтуға болады? Алдарыңызда қарап тұрғандай, мынандай ою өрнек берілген екен. Бұл бізге қазір тік төрт бұрышты есімізге салып тұр, иә, тік төрт бұрышқа ұқсас себебі. Енді бұның дәл мына ортасына, мына сызықты көріп тұрсыздер ма? Осы сызықпен ортасынан дәл осылай бөлген кезде, мына жақ бетін, мына жақ бетімен беттестіретін болсақ, онда бұл екеуі бірдей жаңағы, бірдей сурет, бірдей өрнек болып қалады, иә? Сонда бұл жаңа фигураны не деп атаймыз? Симметриялы фигура деп атаймыз. Ал мынау шаршы тәрізді. Енді бұның да былай ортасынан қақ бөлген кезде екі жағын беттестірсек, бұл да екеуі тең болады. Сонда бұл симметриялы фигура деп аталады. Немесе оны былай да бөлсеңіздер болады, не былай да бөлсеңіздер болады. Мынаны былай ғана емес, былай бөлсек те болады. Яғни осы фигураны симметриялы фигура деп атайды. Қағаздан қиып алынған дөңгелек шаршы және тік төрт бұрышты тең екі бөлікке бүктей жарты бөліктері туралы не айтуға болады? Енді қарап тұрсаңыздар, былай мына сызықпен тік ортасынан былай бөлетін болсақ, онда мөлшермен айтқан кезде бізде мынандай фигура пайда болады, иә? Яғни мынандай. Ал мына төрт бұрышты ортасынан қақ бөлген кезде бізде тек қана мынандай жарты бөлік пайда болады. Және де мынаның ортасынан бөлген кезде және бүктесек, бөліп былай бүктесек, сонда бұл жерде мынандай фигура пайда болады, иә? Осы фигураларды біз не дейміз? Симметриялы фигура деп атаймыз. Келесі екінші есеп, симметриялы фигураларды және ою-өрнектерді ата. Кез келген фигураны ал, бүктеу арқылы олардың симметрия осын тап. Яғни мына жерде бізде ою-өрнек берілген екен. Мынандай құстармен, иә? Және де бұның ортасынан былай қақ бөлетін болсақ, бізде симметрия осы пайда болады. Және де мына екі сурет теңеседі, иә? Яғни бүктесек, бүктеу арқылы екеуі бірдей болады. Ал енді мына фигура, мысалға, неше бұрыш? 1 2 3 4 5 6 6 бұрыш екен. Енді бұны да дәл осылай тік ортасынан бөлетін болсақ, бұл да симметриялы фигура болып шығады. Симметрия осы арқылы, бүктеу арқылы жаңағы екі жағын беттестірсек, яғни бүктеу арқылы екі жағы да теңеседі. Және де мынау үш бұрыш. Үш бұрыштың да ортасынан осылай бөлген кезде бізде симметрия осы пайда болады. Және де екеуі беттескен кезде бірдей, яғни бірдей фигура шығады. Ал мынау аққу бейнеленген ою өрнек десек те болады. Бұның да симметрия осы арқылы бүктесек, бұл да фигура теңеседі, беттескенде теңеседі бірдей болып. Ал мынау 1 2 3 4 5 6 7 8. Бұл 8 бұрышты фигура екен. 8 бұрышты фигураны да дәл ортасынан осылай бүктейтін болсақ, бұл да симметрия осы арқылы теңеседі. Симметрия осы арқылы бүктеген кезде екі жағы теңеседі. Үшінші есеп, дәптеріңе симметриялы фигураларды аяқтап сал. Яғни мына жерге дәл осындай етіп, яғни фигура сал деп тұр, иә? Енді мен қазір линейкасыз салып жатырмын. Сіздер балалар линейкамен салған кезде дөп-дөзу етіп салыңыздар. Міне мынау үш бұрыш болады. Ал мынау дөңгелек, иә? Яғни менкі қисық болып қалды. Бірақ сіздер дөңгелек етіп, дүп түзетіп салсаңыздар болады. Келесі төртінші есеп, А нұсқасы ою өрнек жасау үшін 9 метрлік 5 бума тоқыма бау және тағы 20 метр тоқыма бау сатып алынды. Барлығы қанша метр тоқыма бау сатып алынды? Енді бұл жерде бірінші мынаны есептеп алайық. 9 метрден 5 еу, яғни 5-ке көбейте 45 метр екен.
Енді 45 метрге қосамыз мына 20 метрді. Бұл дегеніміз 65 метр. Яғни жауабы барлығы 65 метр тоқыма бау. Сатып алынды. Келесі төртінші есептің ән нұсқасы, бір бумада 186 ою өрнек, ал екіншісінде одан 75-і артық ою өрнек бар. Екі бумада барлығы қанша ою өрнек бар? Енді бұл қысқаша жазылу, бірінші бума 186 ою, екінші бумада белгісіз, яғни мынаған қарағанда 175-і артық екен. Мен 175 па деп ойласам, 75-і артық екен. Және де екі бумада барлығы қанша ою өрнек бар дейді. Енді шешуі, бірінші, екінші бумада қанша ою өрнек бар екен анықтап алуымыз қажет. Ол үшін 186-ға қосамыз 75-ті. Бұл дегеніміз 261. Бұл екінші бума. Екінші бумада, яғни 261 екен. Енді барлығы, яғни 186-ға қосамыз 261-ді. Бұл дегеніміз 447 екен. Жауабы барлығы 447 ою өрнек бар. Келесі төртінші есептің Б нұсқасы, бір шеберханада 12 тігінші бар. Бұл екінші шеберханадағы тігіншілер санынан 9-ы кем. Екі шеберханада барлығы қанша тігінші бар? Яғни енді бірінші шеберханада 12 болса, ол да яғни екінші шеберханадан 9-ы кем болса, онда екінші шеберханадан анықтау үшін 12-ге қосамыз 9-ды. Бұл яғни болады 21. Бұл екінші шеберхана. Ал енді барлығы қанша дейді? Яғни 12 қосу 21. Бұл дегеніміз 33. 33 тігінші. Барлығы. Жауабы. Барлығы 33 тігінші бар. Енді бесінші есеп, теңдеулерді шеш. 32 бөлу Б тең 64 бөлу 8. Енді бұл жерде бұл күрделі теңдеу, күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырамыз, яғни 64-ті 8-ге бөлсек 8. Енді бұның мәнін табамыз, яғни 32-ні бөлеміз 8-ге. Б тең 4 болады. Орын-орнына қоямыз. 64 бөлу 8. Яғни 8, 8 болады. Мына жерде Y бөлу 4 тең 49 бөлу 7. Y бөлу 4 тең 7 болады. Y-тің мәнін табу үшін 7-ні көбейтеміз 4-ге. Y-тен 28. Яғни 28 бөлі 4 тең 49 бөлі 7. 7, 7 болады екен. Келесі, бұл да күрделі теңдеу. Күрделі теңдеуді жай теңдеуге айналдырамыз. Яғни 330-дан 175-ті азайтсақ 155 болады. Бұның мәнін табамыз, яғни 380 азайту 155. Б тең 225 болады. Енді орын-орнына қоямыз. 380 азайту 225 тең 330 азайту 175. Яғни бұл жерде 155. 155. Келесі есеп.
М қосу 32 тең 185 азайту 143. Яғни М-нің мәнін табу үшін бұл күрделі теңдеуді әуелі жай теңдеуге айналдырамыз. 185-тен 143-ті азайтатын болсақ 42 болады. Енді М-нің мәнін табу үшін 42-ден азайтамыз 32-ні. М-тен 10. 10 қосу 32 тең 185 азайту 143. 42. 42 дейміз. Келесі 6-шы есеп: симметриялы заттарды ата, өзіңде мысал келтір. Парақты дәл ортасынан бүкте, симметриялы сурет қиып ал. Яғни бұл жерде бізде құм сағат берілген, е? Құм сағатты дәл ортасынан былай сызатын болсақ, яғни бұл симметриялы фигураға жатады, е? Себебі екі жағында беттестірсек, екі жағы теңеседі. Ал мынау көбелек, көбелекті де дәл ортасынан симметриялы оспен бүктейтін болсақ, бұл жаңа көбелекте екі жағы теңдей беттесіп тұрады. Ал мына сағатты дәл ортасынан беттестіретін болсақ, мына көлемдері бір-бірімен беттескенмен, бірақ мына ішіндегі суреттері беттеспей қалады. Себебі мына жақтағы сағаттың тілі қысқа, мына жақтағы сағаттың тілі ұзын. Сол себепті сағат симметриялы фигураға жатпайды. Осымен, балалар, 54-ші сабақ аяқталды. Менімен болғандарыңызға рахмет. Маған тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.